2024 жылдың 14 мамыры. Қазақстан, Ақтау қаласы. Кешкі уақыт. Шамамен сағат 10 шамасы. 29 жастағы Алина Серикова өзі жаттықтырушы болып жұмыс істейтін спорт залдан шығып үйіне қарай бет алады. Кеш болып қалғанына қарамастан ол жаяу қайтуды шешеді. Себебі күнделікті 10.000 қадам нормасын орындауды қалаған еді. Сыртта қараңғы. Үйге апаратын жол нашар жарықтандырылған. Сондықтан Алина телефонындағы шамды қосып, сүрініп қалмау үшін абайлап жүріп келе жатады. Сол сәтте оның жанынан ашық түсті көлік өтіп бара жатады. Жалғыз келе жатқан қызды байқап, көліктен 3 жігіт атып шығады. Олар Алинаға тиісіп, оны күштеп көлікке сүйрей бастайды. Қыз ұзақ әрі табанды түрде қарсы тұрады. Табиғатынан ол күрескер болатын. Бірақ бұл жолы күштен емес еді. Көп ұзамай қаскөйлерге тағы көмек келеді. Ал қызға сол кеште ешкім көмекке келмейді. Бейне бақылау камерасына түскен сол қорқынышты сәттерде жолдан көліктер өткен. Бірақ бірде-бір адам полиция шақырмаған. Келесі күні Алинаға ең жақын құрбысы Асел жазып жағдайын сұрайды. Барлығы жақсы, тек көңіл күйім жоқ деп жауап береді қыз. Кешке қарай да жағдай сол күйі қалады. Бұл құрбысын қатты таңғалдырды. Себебі Алина бұрын-соңды мұндай суық, немқұрайлы болмаған. Ол әрдайым қарсы сұрақ қойып, өзі де қызығушылық танытатын. Қалада ма, серуендеуге шықпайсың ба деп сұрайтын. Ал мұндай мінез оған мүлде тән емес еді. Дегенмен құрбысы ренжімеді. Мүмкін шынымен көңіл күйі жоқ шығар, немесе бір нәрсе болған шығар деп ойлады. Өзі бірінші болып жазып үйде екенін және бос екенін айтты. Көп ұзамай жауап келді. Маған келе аласың ба? Шұғыл сөйлесу керек. Алина құрбысын бетпердемен қарсы алды. Ал оны шешкен сәтте құрбысы қорқыныштан қатып қалды. Қыздың беті, қолы, ерні, тіпті басының өзі көгерген. Барлығы гематомаға толы еді. Басында Алина ештеңе айтудан үзілді-кесілді бас тартты. Бірақ кейін құрбысынан ешкімге айтпайтыны туралы уәде алып, ақыры шындықты мойындады. Оны бір күн бұрын ұрлап әкеткен. Және ұзақ уақыт бойы азаптаған. Құрбысы әрі қарай тыңдаған сайын, оның тамырындағы қаны мұздап кеткендей болды. Алинаның айтуынша, сол күні ол жұмыстан үйіне қайтып келе жатқанда, оған 3 жігіт жүгіріп келіп, күштеп көлікке тықпақ болған. Көп ұзамай оларға тағы біреуі қосылған. Қыз қанша тырысса да, олардың қолынан босап шыға алмады. Ер адамдар Алинаны қатты ұрып, көлікке күштеп отырғызған. Сол жерде оның телефоны мен сөмкесін тартып алады. Сөмкесін толық тексеріп шығады. Бірақ ішінен ештеңе таппаған соң ашуға мінеді. Қаскөйлер оны закладчик деп ойлаған. Сөмкесінен тыйым салынған заттарды табамыз деп сенген. Ал ештеңе таппаған соң, қыздан олардың қайда екенін сұрап, ұрып соға бастайды. Алина ештеңе түсінбейді. Ол өзін басқа адаммен шатастырғандарын айтып, жаттықтырушы екенін, жай ғана жұмыстан қайтып келе жатқанын түсіндіруге тырысады. Бірақ олар сенбейді. Қазір бастығымыз келеді, сонымен сөйлесесің дейді олар. Олар қаладан шығып, саяжай жаққа қарай бет алады. Біраз уақыттан кейін сол бастық тағы 2 адаммен бірге келеді. Сол кезде Алина оны танып қалады. Бұл Ерке Бұлан еді. Бір кезде мектепте жүргенде ол Алинаның інісімен бірге бокс секциясына қатысқан. Алина тағы да бәрін түсіндіреді. Бірақ бұл жолы да ешкім сенбейді. Мен бұл қаладағы барлық жаттықтырушыларды білемін. Сені танымаймын дейді ол. Содан кейін қызды тағы да ұрады. Алина қанша түсіндірсе де, оны босатуға ешкім асықпайды. Оны көлікке отырғызып жалғыз қалдырады. Сол жерде оны аяусыз ұрып соғады. Сол сәттен бастап Алина олардың есірткі әсерінде екенін түсінеді. Қолдарында ұнға ұқсас ақ ұнтақ салынған пакетшелер болған. Олар оны үнемі иіскеп отырған. Сол көліктің ішінде Нұркелді отырып, Алинаны да соны істеуге мәжбүрлейді. Қыз бас тартады. Өмірінде ондай нәрсені қолданып көрмегенін және қаламайтынын айтады. Бірақ Нұркелді оны қорқытады. Егер тыңдамасаң, сырттағы жігіттерге беріп жіберетінін, олар не істесе де өзім видеоға түсіріп, туыстарына жіберетінін айтады. Қорыққан қыз амалсыз көнеді. Ол барлық айтқанын орындауға мәжбүр болады. Бірақ бір сәтте бұл да Нұркелдіге аз көрінеді. Ол қызға тиісе бастайды. Алина оны тоқтатуға тырысады. Ол олардың отбасына масқара болатынын айтады. Бірақ ол тоқтамайды. Ойлағанын жасайды. Қорлық аяқталғаннан кейін қыздың көзін байлап, белгісіз бағытқа алып кетеді. Олар оның банк қосымшасы арқылы атына 2 миллион теңге несие рәсімдейді. Түн болғандықтан ақшаны бірден ала алмайды. Сондықтан қызды бір бөлмеге қамап қояды.
Көзі байлаулы болса да, Алина кішкентай саңылаудан сырттағы жазуды байқап үлгереді. Биг транс және теміржол рельстерін көреді. Таңға жуық оны құрылыс базарына апарады. Сол жерде бір танысы арқылы ақшаны қолма-қолға айналдырады. Кейін оны үйіне апарып тастайды. Кетерінде қорқытады, егер біреуге айтса, бүкіл отбасы зардап шегеді дейді. Осының бәрін айтып отырып, Алина қатты жылайды. Құрбысы жұбатуға тырысқан сайын, ол қайта-қайта: "Мен ласпын, мен бұзылғанмын, маған қол тигізбе" деп қайталайды. Құрбысы Асель оны бұл күйде жалғыз қалдырғысы келмеді. Сондықтан өз үйіне барып, біраз уақыт бірге тұруды ұсынды. Бірақ Алина үзілді-кесілді бас тартты. Ол бұл күйінде адамдардың көзіне көрінуден ұялды. Полицияға жүгінуді де, тіпті жақын туыстарына айтуды да қаламады. Себебі қаскөйлерден қатты қорықты. Келесі күні құрбысы оны жұмысына іздеп барды. Алина бетперде тағып жүргендіктен ешкім оның денесіндегі көгерген іздерді байқамады. Құрбысына ол өзін өте жаман сезініп жүргенін айтты. Көгерген іздер кеткен соң, ата-анасының үйіне барып, сол жерде тұратынын, енді ешқайда шықпайтынын жеткізді. Ол отбасына қалай қарайтынын білмей қатты уайымдады. Өз-өзін кінәлі сезінді. Тіпті жақындары одан теріс айналып кетеді ме деп қорықты. Құрбысының құқық қорғау органдарына жүгінейік деген ұсыныстары жауапсыз қалды. Тек жұмыстан кейін үйіне жеткізіп салуын сұрады. Өйткені қараңғыда жалғыз жүруден қорқатын болды. Сол кеште құрбысы байқатпай видео түсіріп үлгерді. Онда Алинаның қатты соққы көрген жүзі анық көрінетін. Ол мұны әдейі жасады. Себебі бірнеше күннен кейін көгерген іздер кетіп, ешқандай дәлел қалмауы мүмкін екенін түсінді. Келесі күні ол тағы да Алинамен сөйлесті. Оны біреуге айтуға, бірдеңе істеуге көндіруге тырысты. Себебі жазасыз қалған адамдар қайтадан сондай қылмысқа баруы мүмкін еді. Ал келесі құрбанның тағдыры не болары белгісіз болатын. Алина ұзақ уақыт келіспеді. Отбасының абыройы үшін қорқатынын, бәрін масқара қылғандай сезінетінін айтты. Бірақ табанды құрбысының арқасында ақыры бір туысына айтуға келіседі. Ол құрбысынан інісімен Бауыржан сөйлесуді сұрайды. Бауыржан құрбысының үйіне келіп, ол бәрін айтып береді. Бірақ бір ғана нәрсені айтпайды, Алина уәде берген еді. Сондай-ақ ол ұрлаушылардың ішінде Бауыржанның бұрынғы танысы Еркебұлан болғанын айтады. Бауыржан қатты ашуланды. Алина кейбір жерлерді есінде сақтап қалғандықтан, Бауыржан өзі барып, бәрін анықтауды шешеді. Күндіз құрбысы Алинаны өзімен бірге апасының үйіне шақырады. Әйел шаруамен кетіп, балаларға қарауды өтінген еді. Алина келседі. Өйткені үйде жалғыз қалып, бәрін ойлау оған өте ауыр болды. Ұрланғаннан кейін ол телефонын толық тазалап өшіріп тастаған. Қылмыскерлер оның нөмірі арқылы қайда екенін анықтап қояды деп қорықты. Сол кезде құрбысының телефонына қоңырау түседі. Алина қорқыныштан дірілдеп кетеді. Бастан өткерген қорқыныш оның психикасына қатты әсер еткен еді. Қатты дыбыстардан, ер адамдардың даусынан қорқатын болды. Қоңырау шалған Бауыржан еді. Ол шамасы сол жерді тапқанын айтады. Қаладағы бір жанармай бекет екенін жеткізеді. Сонымен қатар оны Еркебұлан есімді адам қорғайтынын анықтаған. Бауыржан оның суретін жіберіп, Алинаға көрсетуін сұрайды. Суретті көрген сәтте Алина бозарып, қорқыныштан дірілдеп кетеді. Бұл дәл сол адам еді. Оны азаптаған, қорқытқан адам. Бауыржан Алинаны қатты қолдады. Қорықпауын, соңына дейін жанында болатынын айтты. Бірақ Алина тек жылады. Ол жақындары үшін қорқатынын, олардың көзіне қалай қарайтынын білмейтінін айтты. Ол інісімен ас үйде сөйлесіп отырған. Ал құрбысы басқа бөлмеде болған. Бір кезде құрбысы Алинаның даусын естімей қалғанын байқайды. Ол дәлізге шығып, оның аяқ киімі орнында ма деп қарайды. Аяқ киімі тұр. Бірақ Алинаның өзі жоқ. Құрбысының жүрегі бірден су ете түсті. Ол терезеге қарай жүгіріп барып, көшеден Алинаны көремін деп үміттенді. Бірақ көргені жерге құлап жатқан оның денесі болды. Сол сәтте Бауыржан Еркебұланның мекенжайын тауып, оған бармақ болған еді. Бірақ Алинаның қайтыс болғанын естігенде бәрі мәнін жоғалтты. Алина Серикова көп балалы отбасында дүниеге келген. Ол үйдің тұңғышы болатын. Бала кезінен ол мейірімді, ашық мінезді болып өсті. Ешқашан ешкімге жамандық жасамаған. Музыка тыңдағанды, фильм көргенді, кітап оқығанды жақсы көретін. Өте білімді қыз еді. Университетті де, магистратураны да үздік дипломмен аяқтады. Қазақша да, орысша да еркін сөйлейтін. Діндар болатын. Күніне 5 уақыт намаз оқып, ораза ұстайтын. Өміріндегі ең үлкен махаббаты спорт еді. Оның түрлі спорт түрлері бойынша көптеген марапаттары болды.
аптасына 7 күн спорт залда өткізетін. Адамдарды жарыстарға дайындайтын. Жекпе-жек, дзюдо, карате бойынша жаттықтырушы болды. Жасына қарамастан Алинаның ешқашан байсалды қарым-қатынасы болмаған. Ол өзін толықтай оқу мен спортқа арнаған еді. Алда үлкен жоспарлары, мақсаттары бар болатын. Бірақ 2024 жылдың 1 мамыр күні оның өмірін мәңгіге өзгертті. Тек осы қайғылы жағдайдан кейін ғана құрбысы Алина оған барлық шындықты айтпағанын түсінді. Мүмкін ол тек өзі көтере алатын бөлігін ғана жеткізген шығар. Ал шын мәнінде сол түні оған не істелді? Қанша адам болды? Біреу ме, әлде жетеу ме? Бұл сұрақтардың жауабын Алина өзімен бірге ала кетті. Полиция ерке бұланды ұстауға келгенде ол жанармай бекетінде болған. Бір нәрсені сезгендей ішке кіріп есікті ішінен бекітіп алған. Полиция есікті бұзып кіргенше ол барлық бейнебақылау жазбаларын өшіріп үлгерген. Кейін оларды қалпына келтіру мүмкін болмады. Сот барысында бұл факт мүлде ескерілмеді. Бірақ ойлап қараңыз. Егер қылмыскер дәлелдерді әдейі жойса, демек онда одан да ауыр нәрселер болған. Алина тіпті ең жақын адамдарға да айта алмаған шындықтар болған. Алинаны ұрлаған қылмыскерлерге қатысты сот 2 айға созылды. Сотта олар өздерін еркін ұстады. Күлді, тіпті тәубеге келген белгі болмады. Қаза болған қыздың туыстары олардың көзінен өкініш көрмеді. Кешірім тек бір рет айтылды. Оның өзі адвокаттардың айтуымен ғана. Алғашында сот ашық өтеді деп жоспарланған. Бірақ алғашқы отырыс басталардан 1 сағат бұрын оның жабық өтетіні хабарланды. Сот залына Алина тарапынан тек Бауыржан ғана кіре алды. Іс материалдарына сәйкес 2024 жылдың 14 мамыры кешінде 4 ер адам сауда орталығының алдында отырған. Олар ломбардқа тапсырған телефондарынан түскен ақшаға сатып алған мефедронды қолданып отырған. Сол кезде олардың жанынан Алина өтіп кеткен. Қысқа шаш, спорттық киім, қолында шам болғандықтан, олар оны закладчик деп ойлаған. Қылмыскерлердің айтуынша, олар тек сөйлескен, кейін қателескендерін түсініп жіберіп қойған. Қалған барлық айыптарды олар соңына дейін жоққа шығарды. Құрбысы түсіріп үлгерген, Алинаның көгерген жүзін көрсететін видеоны сот қарастырмады. Тіпті судья ер адамдарды оның өліміне кінәлі деп есептемейтінін де ашық айтты. Себебі олар қызды 14 күні ұрлаған, ал ол 3 күннен кейін қайтыс болған. Айыпталушылардың өмір баянын ескерсек, біреуінен басқа барлығы бұрын сотталған адамдар болған. Алинаның туыстары әділ әрі қатаң жаза күтті. Мемлекеттік айыптаушы басты айыпталушыға өмір бойы бас бостандығынан айыру жазасын сұрады. Ал қалғандарына 15 жылдан 20 жылға дейін жаза тағайындауды талап етті. Бірақ бұл талаптар ескерілмеді. Нәтижесінде Нұргелді 20 жылға сотталды. Ал оның 4 сыбайласы 6 жылдан 8 жылға дейін ғана жазалды. Тағы 2 адам сол күні көлікпен бірге келгенімен тек куәгер ретінде өтті. Себебі олардың кінәсі дәлелденбеген. Олар тек бақылап тұрған, ешқандай әрекет жасамаған деп танылды. Мұндай жеңіл үкімді ешкім күтпеді. Бастапқыда Алинаның туыстары бұл істі жария еткісі келмеген. Барлығын тыныш, әділ өтеді деп сенген. Бірақ 2024 жылдың 19 желтоқсанында шыққан үкімнен кейін олардың көзқарасы өзгерді. Іс апелляциялық сотқа жіберілді. Және бұл оқиға қоғамға жария етілді. 2025 жылдың 31 қаңтарында іс қайта қаралды. Барлық айыптар біріктіріліп, Нұргелді өмір бойы бас бостандығынан айырылды. Қалған 4 айыпталушының жазасы да күшейтілді. Олар 13 жылдан 16 жылға дейін түрмеде отыратын болды. Сонымен қатар сот қылмыскерлерді Алинаның отбасына 30 миллион теңге моральдық өтемақы төлеуге міндеттеді. Бұл шешімді Алинаның жақындары көз жасымен қарсы алды. Бірақ бұл жеңіс емес еді. Бұл тек кешкен әділдік болатын. Бұл оқиға жай ғана бір қыздың тағдыры емес. Бұл үнсіз қалған қоғамның айнасы. Сол түні Алина көмек сұрады. Айқайлады, қарсы тұрды. Бірақ ешкім келмеді. Жолда көліктер өтті. Адамдар өтті. Бірақ ешкім тоқтамады. Бір қоңырау, бір ғана әрекет. Бәрін өзгерте алар еді. Бірақ ол болмады. Қаскөйлер жазасыз қаламыз деп ойлады. Және олар қателеспеді. Алғашында тек бір қыздың өмірі кеткеннен кейін ғана әділдік қозғалды. Бірақ сұрақ қалады. Әділдік кеш келсе, ол шынымен әділдік пе? Алина армандары бар еді. Мақсаттары бар еді. Болашағы бар еді. Бірақ бір түн бәрін тартып алды.
Ең қорқыныштысы, бұл оқиға қайталануы мүмкін. Егер біз үнсіз қалсақ, егер біз менің шаруам емес десек, егер біз көз жұма берсек, келесі құрбан кез келген адам болуы мүмкін. Тіпті сенің жақының. Есіңде сақта, жамандық үнсіздіктен күшейеді. Ал бір ғана әрекет, бір ғана қоңырау, бір ғана батылдық біреудің өмірін сақтап қалуы мүмкін. Бұл қара файл. Шындықты жасырмаймыз. Жазылыңыз, өйткені келесі оқиға одан да қорқынышты болуы мүмкін.